сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі есеп шығаруда алгебрадан есеп шығарамыз тригонометрияға байланысты иә ұлттық бірыңғай тестте келетін есептер енді қиын болмайды сонымен бастайық иә вот бірінші балалар иә вот анықтама бірінші радиан деген ұғым бар балалар тригонометрия вообще ол тригонометрия бұрыш туралы бұрыш қолданылады бұнда тригонометриялық функцияның аргументінде бұрыштар болады иә бұрыш бұрыш дегеніміз мынау ғой міне бұрыш иә біз білеміз бұрышты көбінде градуспен өлшейді иә мысалы 30 градус 45 градус деген иә вот осындай осындай береді енді біз міне жерде мынандай ұғым кіргізіп тұрмыз иә радиан деген көрдіңдер ма балалар бүгін сонда мынандай ұғым келіп тұр міне радиан деген сонда радиан дегеніміз не екенін айтайық енді иә радиан дегеніміз не дегенде бүйтіп айтады міне ұзындығы ә, радиусқа тең доғаға керлетін центрлік бұрыштың шамасы бір радиан деп аталады вот бірінші мысалы мына жерге бірлік шеңбер сызайық иә бірлік шеңбер сызайық шеңбердің центрі мынау да сосын кейін дейді мына ұзындығы радиусқа тең дейді вот мынау біткен радиус болса былай қарай иә радиус болса сонда мына доғаның ұзындығы вот мынау да радус иә вот сонда мына жерде жаңа б деп жазып қойғанымды қарашы радиус вообще не болып кетті балалар че то бір ақ өшіріп қалғанға ше ну давайте примерно сысып иә вот так шеңбер мына шеңбердің центрі мынау да радиус да сонда міне біреу тұрған доға дейді доғаның ұзындығы доғаның ұзындығы қайсы доғаның ұзындығы міне қызылмен белгілейік иә вот мына доғаның ұзындығы осы доғаның да ұзындығы бар ғой енді ол қисық қысық болғанымен бұдай р ге тең болатын болса вот мына жердегі бұрыш мына жердегі бұрыш мына альфа деген бұрыш сонда альфа бұл жерде бұрыш альфа бір радианға тең деп аталадыекен бір радианға тең радианға тең сонда қандай да бұрышты радианға қайтып айналдырамыз деген сұрақ бар ғой енді иә қандай да бір бұрышты радианға қайтып айналдырамыз оны былай айналдырады біз білеміз бұдан бұрын иә вот пи деген бір сан бар болатын иә соны кейде 180 градус деп кейде үш бүтін жүзден он төрт деп ала береміз иә бүткен оны білесіңдер ғой вот пи деген санды үш бүтін жүзден он төрт деп алады кейде пи деген сан бұрышпен алатын болса 180 сексен градус деп вот как раз осыдан істейді де пропорцияны былай істейді сонда қандай да бір альфа деген бұрыш берілді иә альфа деген бұрыш берілді осыны біз радианға айналдыру керек радианмен табуымыз керек неше радиан болатын? ол үшін біз б қайтеміз дегенде былай істейміз міне жүз градусың жүз сексен градусың пи радианға тең солай емес пе енді альфа деген бұрыш икс радианға тең деп осыдан табамыз иx тең болады иә yeah? үстінде альпа көбейтілген пи астында неше 100 бөлінген 180. сексен осылай қарай табады Мысал, бір бұрышты тауып көрейік Мысал, мсал альпа тең альпа тең 30 градус болсын енді осыны радианға айналдырайық сондықтан x тең альпаның орнына 30-ды қоямыз пи дің орнына ну пи пока тұра берсін да пи астында 180 градус бөлсек 6 алтыдан пи болады иә алтыдан пи радиан немесе бұны сандық түрде көрсететін болсаң үш бүтін жүзден он төртті алтыға бөлеміз жоқ жама шығады ғой наверное иә үш бүтін жүзден он төртті бөлеміз алтыға нөл елу екі отыз үш дейді нөл елу екі отыз үш нөл елу екі 33 үш радиан сонда бұлай жазуға болады екен 30 градус дегеніміз ол тең болады нөл бөтін елу радқа тең болады радианға вот осылай қарай тау болады екен иә так ол түсінікті болды ғой иә градусты радианға қайтіп айналдырамыз деген так жазылып жатыр деген сөз иә ну давайте теперь есепті бастайық иә балалар вот бірінші есеп міне копировать етеміз қоямыз орнына да так төмендегі бұрыштардың радиус векторы қай ширектікте жатады дейді радиус векторы деп отырған жаңағы радиусы иә мысалы былай ғой міне мына бірлік шеңбер мысалы биткен да мынау жаңағы икс өсі икс өсі мына биткен игрек өсі сонда мына жерде бір альфа объект альпа бұрыш болатын болса соның радиус векторы дегеніміз мынау мынау радиус вектор радиус вектор қайда жатады дейді иә вот мына бірінші мынаны бірінші ширектік деп айтады мынаны екінші ширектік деп айтады да мынаны үшінші ширектік деп айтады мынаны төртінші ширектік деп айтады міне төртінші жиректік деп егер бұрыш былай қарай жүрілетін болса бүйтіп бұл плюс бұрыш болады ал егер бұрыш былай қарай жүрілетін болса ол минус бұрыш болады біз осыны қазір көреміз ме? бірінші есебін көрейік де? бірінші есебі так альпа бізде тең болады жүз жетпіс так төмендегі бұрыштардың радиус спектрі қай жерде жатады Радиус спектрі қай ширектікте жатады вот қай ширектікте жататынын тауып көрейік иә ол үшін қайтеміз бүйтіп сызамыз да мынау икс мынау игрек мынау жаңағы бірлік шеңбер дейді Бірлік шеңбер деген радиусы бірге тең деген сөз иә вот мынау нөл деген градус мынадан басталады ғой нөл градус мынадан басталады Енді 179 дегеніміз не мене ол? Мынаған барғанда 90 болады да. Мынау болады ғой Мынау бітіп айналып па 15, 30 градус, 45 градус, 90, 90-нан бітіп мене келетін жерге барғанда 180, 180, 270, одан қайтып айналып бітіп келгенде 360 градус болады. Yeah? Сондықтан 179 градус дейді. 179 градус дегеніміз ол жүз сексенге бір градус жетпей тұр ғой но енді ә, примерно мындай мынандай ғой міне номер жүз жетпіс тоғыз градус дегеніміз жүз жетпіс тоғыз градус иә значит бұл қай ширектікте жатыр радиус бізде екінші ширектікте жатыр иә екіде жатыр теперь біреуі қайсын шығарып көрейік ну давайте бесті шығарып көрейік иә бес дегеніміз бізде нешеу Но no, 5 дегеніміз бізде 800 ғой. Альпа 800 градус. 800-ді қайт жазу қой болады балыр. 360. 360 көбейтесің 2-ге. Қосамыз 80 деп жазу қой болады. Yeah? 360-ді 2-ге көбейтесің мұнау неше болады? Мұнау no, 720 болады. Да? 720. Оған 80-ді қосаң 800 шығады сонда егер жаңағы нені көрсететін болсақ бүтіп икс мынау игрек да вот міне бүйтіп тоқсан жүз сексен екі жүз жетпіс үш жүз алпыс қайтып айналып келеді айналып келеді жаңағы екі рет айналды екі рет айналған жеті жүз жиырма мына жерге екі рет айналып келген жеті жүз жиырма енді оған сексен дегенде тоқсанға жетпейді ғой ол вот мына жерде де қойсақ значит ол бірінші ширектікте жатады екен иә бірдей жатады бұл бесінші жаңа үшінші есеп қалып қалыпты балалар үшті шығарып көрейік үшінші есеп бізде альпа минус жүз елу градус дейді альpа тең болады минус жүз елу градус Таң, бірдік шеңберді сызайық былай қарай дабті мына жерде икс мынау игрек теперь мына жерден бастаймыз ғой міне иә минус болғанда сағат стрелкасы бойымен айналады дедік қой бітіп, иә төмен қарай айналу керек значит 150 градус дейді міне мынау иә вот бит келді 90. енді оған 60-ты жүз 150 болады ғой мін где то мына маңайда болып тұр иә міне мына бұрышымыз бізде неше? минус 150 градус да вот минус жүз градус мынау бүтіп айналған значит бұл нешінші ширектік бұл онда үшінші ширектік болады иә да? сонда 179 дегеніміз екінші жатады минус 150 дегеніміз үшінші ширектікте жатады да ал бес жүз дегеніміз нешеде 800 дегеніміз бізде ол жатады бірінші ширектікте жататын болды иә вот осылай болады екен иә түсінікті тоғай иә так теперь ары кеттік бұл екісі болды ғой енді біз шығарамыз төрттің төртін шығарамыз төрттің төрті бүйтеді вот мынандай градустар берілген бұрыштардың радиан радиан арқылы өрнектеңдер дейді радиан арқылы өрнектейік бірінші неше өрнектей. өрнектей. градус өрнектейік бірінші давайте қырық градус өрнектейік иә қырық градус дегенімізді радианмен табайық бірінші альфа бізде қырық градус болсын иә енді қайтамыз бағана бір формуланы қосып қорытып шығарып едік қой тең болады үстінде альпа көбейтілген пи астында 180 деп жазғанбыз иә формуланы қорып шығардық қой альфаның орнына қоямыз қырықты пидің орнына қоямыз үш ә, бүтін жүзден он төртті қоямыз бөлеміз жүз сексенге бұдан сонда шығады балалар бұндан нөл бүтін оннан жеті радиан шығады нөл бүтін оннан жеті радиан жоқ шамамен иә Так, екіншісі альфа 315, 315 градус дейді. Альфа 315 градус. Альфа 315 градус. Икс табамыз. Мен жерге 315-ті қоямыз. Көбейтеміз пиге. Көбейт бөлеміз. 180-ге бөлеміз. Да? Немесе 315. Көбейтесің үшпетін 114. Бөлесің 180 болады. 180 тен болады бұл бізде неше шығады 5 бүтін оннан 5 радиан дейін. жоқ мен тағы да 5 бүтін оннан 5 радиан бұл но егер минус 120 дегенді да алып көрсек я мысалы мұна тұрған. от минус 120 деген альфа тен минус 120 минус 120 градус енді орнына жаңағы минусты қоямыз ғой просто да минус үстінде 120, көбейтілген үш бүтін жүзден он төрт астында бөлесің жүз сексенге минус неше радиан шығады минус екі бүтін оннан бір радиан шығады екі бүтін оннан бір радиан деп иә вот бұл есеп осылай қарай шығады екен иә балалар так енді Kilisesi hepimizde kalaycazı batırık kuruyoktu. Cazı batırımız var, cazı batırımız. Kilisesi hep 4. yetişse deyip. <laughs> 4. yetişse deyiniz. вот доғаны керетін центрлік бұрыштың шамасы мынандай болатын болса шеңбердің радиусы 8 осы доғаның ұзындығын тап дейді иә осы доғаның ұзындығын табамыз центрлік бұрыш дегеніміз қайсы центрлік бұрыш дегеніміз мынау болады вот шеңберді іште сылған бұрыш және центрлік бұрыш деген екі бұрыш болады вот мынандай шеңбер болса центрлік бұрыш деген мынау міне Мұна альфа деген бұрыш альфа бұл центрлік бұрыш центрлік бұрыш ал жай мысал, бүйтіп тұрған бұрыш болса былай қарай мін бұл просто іштей сызылған бұрыш иә бұл жаңағы іштей сызылған бұрыш тей сызылған бұрыш так бұны біз білеміз балалар центрлік бұрыш мына доғамен өлшенеді іштей сызылған бұрыш доғаның жартысымен өлшенеді оны керек кезінде қайтадан еске түсіреміз yeah? иә вот енді бүйтеді доғаны кіретін центрлік бұрыштың шамасы берілген үш пи бөлінген екі үш пи бөлінген екіні балалар былай істейік Осы осыны градусқа айналдырып алайық да? теперь пидин орнына 180 қойамыз 3 көбейтілген 180 бөлеміз нешеге 2 ке но болады бұл бізде болады ғым, 270 градус болады ғой 270 градус енді осы бұрышты сызып көрейік бұл мұнау екіз ик да вот үш жүз жетпіс градус дегеніміз ә, екі деген жүз жетпіс қайсы ол мынау ғой міне мына жерден басталса тоқсан жүз сексен деген мынау міне мынау екі жүз жетпіс градус дегеніміз иә осы доғаның ұзындығын табу керек иә бұл доғаның ұзындығы көрініп тұр ғой шеңбердің ұзындығының төрттен үш бөлігіне тең л деген доғаның ұзындығы десек бұл жаңағы шеңберді төртке бөлгеннің үш бөлігіне тең шеңбердің ұзындығы екі пи эр болады ғой формула бойынша бір орнына қоямыз жә төрт мына жерде үш алты болады ер дегеніміз неше еді алты пи ер көбейтілген ол сегіз ғой екі он екі пи болады екен ғой иә он екі пи болады немесе он көбейтілген үш бүтін жүзден он төрт оны есептейтін болсақ нешеу шығады отыз жеті бүтін жүзден алпыс сегіз вот осындай шығады екен иә так келесі есеп

Бұл өрнектің мәнін табыңдар дейді Е, балалар өрнектің мәнін тап дейді өрнектің мәнін бұл жерде просто орындарында жаңағы бұл әрбір тригонометриялық функциялардың белгілі бір бұрыштағы мәндерін сендер оны жатқа білулерің керек белгілі бұрыш дегеніміз қайсысы белгілі бұрыш деген 30 градус сосын кейін 45 градус сосын кейін 45-тен кейін 60 градус сосын кейін 90 градус сосын кейін тоқсаннан кейін жүз сексен градус содан кейін отыздың алдында нөл градус деген бар вот белгілі бір, бір бұрыштар дегеніміз осы осындағы әрбір тригонометриялық функцияның мысалы синустың косинустың тангенстің сосын кейін катангенстің мәндерін он жатқа білу керек ну негізінде мысалы мына синус пен косинустың мәндерін білсеңдер балалар онда тангенс пен катангенстің мәндерін оңай табуға болады еске сақтам иә тангенс дегеніміз ол синус бөлінген косинус болады да ал катангенс дегеніміз ол наоборот да катангенс ол косинус бөлінген синус болады осылай оны шақырып тауып алуға болады иә ну давайте н бірінші есепті шығарып көрейік бірі. иә бірінші есеп так екі екі косинус алпыс градус қосылған түбір астында үш косинус отыз градус екі косинус алпыс градуста екіден бірге тең болады қосылған түбір астында үш косинус отыз градусында ә, түбір астында үш бөлінген екі болады түбір астында үш бөлінген екі сонда мынау бір қосылған 2-ден 3 да 1 бүтін 10-нан 5 немесе бұл 2 бүтін 10-нан 5 деген санға тең болады, е? Так, енді үшіншісін шығарып бірек, үшіншісін. 2 синус 45 градус. Аз айтылған 4 косинус 30 градус, да? Мен мұраның бәрін жатқа қойып отырмын ғойды, сендерді солай қойударың керек, е? екі синус қырық бес градуснол екі бөлінген екіге тең болады азайтылған төрт косинус отыз градусында түбірасында үш бөлінген екіге тең болады сонда мынау немене болады мынау тең болады түбірасында екі ә, азайтылған екі түбірасында үш деген өрнек шығады но егер орнына мәндерін қоятын болсақ мәндер деген жуқ шамамен түбір екіден бір бүтін оннан төрт деген тір шығады екі көбейтесің түбір 3 үштен бір бүтін оннан жеті деген шығады осылардың бәрін есептесек мынау минус таңбалы сан шығады иә минус таңбалы ну жоқ шамамен екі деген сан шығады екен балалар иә жоқ шамамен екі деген сан шығады так ары қарай кеттік балалар <coughs> келесі бізде төрттің жиырма бесі вот мына жер төрттің жиырма бесінде былай дейді иә балалар бүйтеді вот синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа тең бір деген вот тригонометрияның ең алғашқы формуласы вот осы бұны енді қалайда қалай жаттауға болады иә синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа деген, дегеніміз бірге тең деген енді осыны пайдаланып дейді балалар осыны қолданып төмендегі өрнектерді ықшамдаңдар дейді Но біз бірнешеуін ықшамдайық давайте ықшамдайық жаңағы бірнешеуін ықшамдайық та ә, бірді ықшамдайық соын үшті ықшамдайық иә бірді ықшамдап көрейік біріншісі синус квадраты альфа азайтылған бір синус квадрат альфаны қалтырып қояйық мына жерге ал бір дегеннің орнына он синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфаны қоямыз иә сосын жақшаны ашамыз жақшаны ашсақ синус квадрат альфа азайтылған синус квадрат альфа азайтылған косинус квадрат альфа мынадан мына екеуі қарама қарсы таңбалы жауабы сонда минус косинус квадрат альфа деген жауап шығады иә так келесі үшінші есепті шығарып көрейік иә үшті былай дейдік міне синус альфа қосылған косинус альфаның квадраты қосылған синус альфа азайтылған косинус альфаның квадраты не істейміз балалар жақшаны ашып квадраттаймыз скорее всего да или былай істейміз бе бі? мына бізде 25 қой 25. Ә, біз үшінші есепті шығарбатымыз қой, да? да так істе не істейміз жақшаны ашып көбейтсек былай жазуға болады иә ну формуланы пайдаланамыз ғой екі санның қосындысының квадраты синус квадрат альфа қосылған екі синус альфа қосылған көбейтілген косинус альфа қосылған косинус квадрат альфа но мына жерде қосылған синус квадрат альфа Аз айтылған болады айырмасының квадрат дегенде екі синус альфа косинус альфа қосылған косинус квадрат альфа тең мына екеуі кетеді міне иә ал мына мен мынаның қосындысы бірге тең мына мен мынаның қосындысы бірге тең бірге бірді қоссаң екі иә так бұл үшінші есеп дейді енді ң... Да, давайте төртінші есепті шығар шығарып көрейік иә балалар төртті шығарып көрейікші давайте төртінші дәрежелі дегені бар екен көрейік төртінші есеп косинус квадрат альфа азайтылған косинус төрт дәрежелі альфа қосылған синус төрт дәрежелі альфа деген осыны біз косинус квадрат альфаны тастап қояйық та міне біреуді бөлі бөліп алайық былай қарай Ғуд, қосылған жақшаның ішінде синус төрт дәрежелі альфа, азайтылған косинус төрт дәрежелі альфа деп бүйтіп бөліп алуға болады ғой бүйтіп бөліп аламыз енді мынаны біз екі санның квадраттарының айырмасы деп алайық синус квадраттың квадраты деп синус квадраттың квадраты немесе бүйтіп жазуға болады косинус квадрат альфа қосылған бүйтіп жазуға болады мына ішінде бүйтіп жазайық синус ә, квадраттың квадраты азайтылған косинус ә, квадрат альфаның квадраты деп косинус квадрат альфа ол әзірше тұра түрсін ал мына екеуі екі санның квадраттарының айырмасы ғой екі санның квадраттарының айырмасы дегеніміз ол екі санның қосындысы мен екі санның айырмасын көбейткенге тең болады иә біріншісі қосындысы болады синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа екінші рет олардың айырмасын синус квадрат альфа азайтылған косинус квадрат альфа. енді қараймыз да мынау бізде бірге тең болады мынау өйткені синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альfа дегеніміз бірге тең ғой енді қалғандарын жазып көрейік косинус квадрат альфа азайтылған азайтылған мынада ә, азайтылған емес бірінші синус квадрат альфа. сосын кейін азайтылған косинус квадрат альфа болады да мына екеуі кетеді бүйтіп қалады тек қана синус квадрат альфа қалады синус квадрат альфа қалады вот осылай екен да так келесі келесіміз бізде нешеуі болады келесісі бізде болады төрттің жиырма жетісі мынау да өрнекті ықшамдаңдар деген есеп екен өрнекті ықшамдаңдар дейді иә балалар олай болса бұдан шығарып көрейік бірінші қайсысын шығарып көреміз бірінші біз шығарамыз ә, екіншісін шығарып көрейік екіншісін екінші мұрау ғой енді міне екінші шығарып көрейік иә синус 4 дәрежелі альфа азайтылған косинус 4 дәрежелі альфа азайтылған синус квадрат альфа қосылған косинус квадратта. альфа так мына екеуін екі санның квадраттарының айырмасы деп жазатын болсақ бұдар бұнандай болады сонда бірінші қосындысы дегенде синус квадрат альфа, қосылған косинус квадрат альфа болады да көбейтілген синус квадрат альфа азайтылған косинус квадрат альфа болады е? косинус квадрат альфа и еще азайтылған синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа тең мынау бізде бірге тең болады да мынау бірге тең болады Қалат мына жерде не қалат? синус квадрат альфа азайтылған косинус квадрат альфа, азайтылған синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа надан кететін мынадардың барлығы кетеді мінмн екеуі мынамен мынау кетеді қалады тек қана ноль деген сан қалады екен иә сонда екіншісінде ноль болды теперь төртіншісін шығарып көрейік иә төртіншісін төртіншісі бір минус екі синус квадрат альфа астында екі косинус квадрат альфа азайтылған бірдей не істейміз Но бірдің орнына жаңағы недерді қояйық иә бірдің орнына қоямыз синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа азайтылған екі синус квадрат альфа да астында 2 косинус квадрат альфа азайтылған бірдің орнына синус квадрат қосылған косинус квадратты қоямыз жақшаны ашқанда оардың барлығы минус болады синус квадрат альфа азайтылған косинус квадрат альфа болады ұқсастарын біріктіреміз үстінде ә, мынау косинус квадрат альфа азайтылған синус квадрат болады косинус квадрат альфа азайтылған синус квадрат альфа болады астында косинус квадрат альфа азайтылған синус квадрат альфа но мынадан бір шығады екен екеуі қысқарады иә бір шығады так ары қарай кеттік балалар иә қалай жазып жатқанын көрейік жазып жатырмыз ба жазып жатырмыз так міне бір есеп шығарып көрейік 4 алпыс 68 деген. төрт 4 68, О, 4 -68 бітеді, дейді иә былай қарай дейді есептеңдер дейді есептеңдер бірінші екінші есеп так мына есепті шығармас бұрын балалар келтіру формуласы деген бар вот сол келтіру формуласын неметеміз мысалы міне жерде былай болсын иә мисалы синус синус тоқсан қосылған альфа болса сосын кейін синус жүз сексен қосылған альпа болса и ары қарай косинус тоқсан қосылған альпа мына жерде косинус жүз сексен қосылған альфа бұлса бірінші бұл. Бірінші баллар маңдай. Егер 90 немесе 270 бұлса бұлтыңыз жүргі жасып бұл 90 сосын кейін 270 болатын болса, Бұлар жаңағы өзгереді. Синус косинус бұл кетеді. Косинус альфа бұл ады Бірақ ем, таң басын қазыр айтамыз. Не білады? ал егер вот мына жерде косинусың синус болады ал егер жаңағы жүз сексен сосын кейін үш жүз алпыс деген болатын болса алдындағыы ол жаңағы өзгермейді мысалы синус синус қалпында қалады а мында косинус косинус қалпында қалады тангенс котангенсте солармен бірдей тангенсте солар солармен ал енді мынаның міне жерінде таңбасын қалай анықтайды дегенде басын былай анықтайды балалар вот таңбадары вот мына жерде да вот мынандай бір екі төрт төрт шеңберсыз мәнісі неде деген көреміз бірінші синустың таңбасын жазамыз екінші косинустың таңбасын жазамыз да мына жерде тангенстің таңбасын жазамыз мына жерде катангенстің таңбасын жазамыз ну естественно бірінші ширек екі үш төрт деп жүреді ғой так біз енді былай қарай жазайық мына жерде біз білеміз вот синус дегеніміз ол жаңаға қарсы жатқан катеттің синус деген біз қарсы жатқан катеттің мысалы мына жерге бүткен нені сызсақ былай координаттар өсін сызсақ былай қарай икс былай қарай игрек десек вот мына жерде бір бұрыш болса міне мынау мысалы альфа болатын болса мынау оның иксі ғой мынау міне иксі мынау игрекке тең иә yeah? сонда синус альфа дегеніміз қарсы жатқан катеттің игректің гипетенузаға қатынасы мұнан, бірлік шеңберде қойақ, ер р бірге тең сонда бұл егіріктің бірге қатынасы болады немесе ол игрекке тең ал косинус альпа бұл икс тің жаңағы бірге қатынасы немесе ол икске тең болады енді қарайық иә вот бірінші ширектікте бірінші ширектікте е? бірінші ширекпен екінші ширектікте Y бізде плюс таңбасын ғой үсті значит бір мен екіде ә, плюс болады ал міне үш пен төртте y төменгі жағы ғой мына төменгі жағы мынау мынау пен мина алғанда мына жағы ылғи плюс ә, мына жағы x өсінен төменгі жағы минус қой значит мына жерде минус болады иә мынау минус болады мынау минус болады міне көрдік пе ал енді косинусқа келетін болса косинусте x плюс болады ол бірмен төртінші ширектікте плюс болады да үш пен екі де минус болады иә таңбаларын анықтап жатырмыз енді қараймыз ол тангенс дегеніміз синустың косинуске қатынасы бірінші ширектікте синус те плюс косинус плюс да екінші ширектте біреу плюс біреу минус значит үшіншіде екеуі минус қатынас плюс болады мынау минус болады мына тангенс котангенс тоже самое да мынау да плюс болады наоборот қой мына терінесалған мында минус мында плюс мында болады. енді вот қарап көрейік иә мысалы міне бүйтіп айтады синус 90 қосылған алпыс альпа ә, ә, дегеніміз ол 90 градус болғандықтан косинус альпа болады енді мына синустың таңбасын байқаймыз синустың таңбасын 90 қосылған альфа дегеніміз ол нешінші ширектік ол екінші ширектік солай емес пе міне тоқсан оған альпаны қосасың екінші ширек екінші ширектте синус плюс болады значит мынау плюс таңба болады екен иә жүз сексенді көрейік синус альфа болады жүз сексен болғандықтан жүз сексен дегеніміз екінші ширектік оған альфаны қоссаң үш болып кетеді үш синусте минус таңба болады так енді косинус 90 қосылған альпа дегенміз ол екінші ширектік қой вот міне сондықтан синустың алдына минус таңба қойылады ал мене жерде 180 қосылған альфа дегеніміз ол тоже минус болады ғой деймін 180 дегеніміз косинус екінші ширекті оған альпаны қоссаң ол уже үшінші ширектік болады минус болады иә вот осылар келтіру формуласы дегеніміз осы енді я? енді осыларға жаңағы есепті шығарып көрейік балалар төрттің алпыс сегіздің бірін шығарып көреміз бірді так үш синус тоқсан градус болады иә пи бөлінген екі деген синус тоқсан градус қосамыз да төрт косинус екі пи бөлінген үш дегеніміз ол косинус жүз жиырма градус болады косинус жүз градус қосылған 6 синус так 13 пи бөлінген 6 дегеніміз ол 390 градус болады. 390 градус. Тең. Так, синус 90 градус ол 1-ге тең, оны жазып қояйық. 3 көбейтілген 1, да? Тепер ме жерде 4 алдындағы таңбасын но пока тұра Плюс косинус 120 дегенімізді косинус 90 қосылған 30 деп жазу қолады. Да, де? Қосылған 6 синус не деп жазу қолады? 390 дегенде бүт жазу қолады. 360 қосылған 30 градус деп жазу қолады. Да, де? Тәк енді ары қарай. 3 бақа тұра бесінде. Не жерде? Косинус 90 қосылған 30. Ол бізде 4 тұра береді. 90 десе мынау синус болады синус 30 градус болады енді басын көрейік та жүз жиырма жүз жиырма дегеніміз екінші ширектік та да? екінші ширектікте косинус минуске тең значит алды минус болады одан кейін мына жерде алты тұрады үш жүз алпыс десе өзі сақталады функция синус болады синус отыз градус таңбасын қоямыз үш жүз дегеніміз мынау келеді ғой міне синус міне мынау 90, да 90, 180, 270, екі деп міне жерге келеді 360 деп мында келді иә міне мынау міне ноль тоқсан жүз сексен екі енді оған отызды қоссаң вот бірінші ширектік синус бірінші ширектікте плюс болады плюс значит мынау плюс болады енді орындарына мәндерін қояйық так үш минус синус отыз градус екіден бірге тең төрт көбейтілген екіден бір қосылған 6 30 градуста екіден бірге тең тең мына жерде үш азайтылған екі қосылған 3 тең неше шығады тең төрт деген сан шығады де? иә төрт деген сан шығады де? так теперь не істейміз балалар енді екінші есепі шығарып көрейік екінші есебін шығарып көрейік иә так екінші есебі жерді былай бөліп қояйықшы бүйтіп ну давайте екіншісеа қалай жазылып жатыр екен бір көріп алайық тұра тұр қалай жазып жатрсың ұрайқ қалай жазып жатрсың нормально жазып жатырмын дейді да так значит екі тангенс жүз сексен градус вот так тангенс жүз сексен градус так екі бұл тангенс жүз сексен градус деген синус жүз сексен ә, бөлінген косинус жүз сексен синус жүз сексен градуста нөлге тең значит бұдан нөл деген сан шығады азайтылған ол пока азайтылған жазылмай тұра түсін. так нөл бүтін оннан бес міне жерде міне мені жерде мынандай пәле тұр иә балалар минус синус минус таңбалы екі жүз жетпіс градус вот так синус тақ функцияға жатады тақ функция десе мынау мынаған тең болады мына жерге жазып кетейінші егер тақ функция десе мысалы синус минус альфа дегенің ол минус таңбалы синус альфаға тең болады тақ функция болған сондықтан мынау не болады қәне минус болады ананың алдындағы минус пен плюс болады мына жерде плюс синус екі жүз жетпіс Так, одан кейін. Плюс 0 бүтін 10 5 косинус 180 градус. Тәк, мұнау 0-ге тенгін жазбай ақ қойақ тиен. Мұнау 0-ге қойын. Так, мұнау синус 270 дегенде қалай жазу қолады. Синус 270 дегеніміз 180 градус. Ә қосылған 90 бұл уже үшінші ширектік болады ия минус болады минус 0,5 болады сосын мына жерге косинус дегеніміз ол минус 1-ге минус болады минус бірді нөл бүтін минус бүтін шығады сонда мынадан минус 1 деген сан шығады көрдің деген қандай нәрсе кәне, я? так келесі келесіміз бізде соңғы есеп қой да өрнекті ықшамдаңдар дейді өрнекті ықшамдаймыз қазір бірді үшті бесті шығарып көрейік бірді үшті бесті шығарып көрейік бірінші есеп вот синус квадрат альфа дегенді бүйтіп жазуға болады синус пи қосылған альфаның квадрат деп жазуға болады бүйтіп міне вот бүйтіп жазуға болады так енді тура жазамыз синус пи дегеніміз 180. сексен ол жүз сексен ол синус қалпында тұрады синус альфа болады жүз сексен қосылған альфа деген үшінші ширектікке кетеді ол синустың алды минус таңбалы болады осының квадраты болады ну все равно минус таңбалы квадраты плюс болады синус квадрат альфа болады иә так келесісі үшінші есепті шығарып көрейік иә үш үш тағы да анау сол жаңағы айтқанымыз бойынша квадрат жақшаның ішіне алайық мынаны бүйтіп жазайық косинус үш пи бөлінген екі азайтылған альфа сосын оның квадраты деп бүйтіп квадраттың сыртына қоямыз так үш пи бөлінген екі дегеніміз екі жүз жетпіс болады да 270 болан 3, 5, 180, 540, екі жүз жетпіс бола ма үш би жүз сексен бес жүз қырық екіге бөлесің екі жүз жетпіс екі жүз жетпіс дегеніміз ол косинустың синус болады синус альфа болады мынау таңбасын көреміз косинус екі жүз жетпіс үшінші ширекті бітіп жатыр одан альфаны азайтсаң үште қалады косинус үшінші ширекте минус таңба болады иә Минустан минус таңбалы болады минус сосын квадрат сен, бұл значит тағы да плюс синус квадрат альпа болады иә дұрысемес дұрыс так 5-ші есепке келейік 5. так жазамыз міне біреу альфа деген бұрышқа да? икс деп қойып косинус квадрат дейді значит косинус болсын квадрат сыртында болады теперь біз оны уже знаем да пи дегеніміз жүз сексен сонда ол жүз сексен болса косинус қалпында қалады косинус альфа болады теперь таңбасын көрейік косинус косинус жүз сексен екінші ширекті косинус үшінші ширектіе өткенде ол минус таңба болады осының квадраты болады да осының квадраты болады одан кейін келесісі келесі тобарищ бізде немене болады пока плюс тұра берсін да косинус 90 қосылған альпа дегеніміз ол синус альфа болады ә, косинус 90 дегеніміз бірінші ширектік оған альфаны қоссаң екіге шығып кетеді екінші ширектік косинус минус кетеді сонда бізде бірінші немене деген шықты бірінші косинус минус косинустың квадраты ол косинус квадрат альфа болады минус синустікі тоже плюс синус квадрат альфа болады формула бойынша бұл бізде бірге тең болады иә балылар? ну осымен сабағымыз бетті балылар. Назарларың рахмет сау болыңдар